Түркістан қаласына карантиндік режим енгізілген сәттен бастап, қоғамдық тамақтандыру нысандарының барлығы жұмыстарын тоқтатты. Арнайы тапсырыс беру үшін азаматтар таңғы 8:00 мен кешкі 22:00 аралығында олар үшін жеткізу қызметі жұмыс жасайды. Қала бойынша залалсыздандыруға шататын нысандар нақтыланып, басқармамен келісілген. Сонымен қоса әскери бөлімшеде жасақталған залалсыздандыру тобымен және 3 арнайы рұқсаты бар бөлімдермен бірге қала аумағында 17 секторға бөлініп, жаппай дезинфекциялық жұмыстар жүргізіледі. Түркістан қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы басшысы Марат Байтугеловтың айтуынша, бүгінгі дейін төтенше жағдай талаптарын сақтамаған 56 азаматқа әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынған, оның ішінде 4 азамат қамауға алынған. Қазақстан Республикасы президентінің төтенше жағдай енгізу туралы жарлығына сәйкес және халықтың өмірі мен денсаулығын қамтамасыз ету мақсатында Түркістан облысы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің номер 13-ші қаулысы қабылданды. Аталған қаулыға сәйкес Түркістан қаласында 18 сәуірдің сағат 24:00-ден бастап карантин енгізілді. Аталған қаулының талабына сәйкес қала ішіндегі қоғамдық көліктің жұмысы тоқтатылды. Жеке тұлғалардың жүруіне қажетті жағдайларды қоспағанда шектеу қойылды. Төтенше жағдай енгізу кезінде міндетті санитарлық эпидемияға қарсы іс-шараларды атқармаған 60 азаматқа қатысты басқарма мамандары тарапынан әкімшілік құқықжұзушылық туралы хаттамалары толтырылды. Және материалдар Түркістан қаласы мамандандырылған әкімшілік сотына жолданды. Әкімшілік соттың қаулысымен 56 азаматқа қатысты әкімшілік айыппұл салынып, 4 азамат әкімшілік қамауға алынды. Сонымен қоса қаламызда күшейтілген дезинфекциялық іс-шаралар атқарылуда. Атап айтатын болсақ, әскери бөлімнің жасақталған мамандар тарапынан және 3 арнайы рұқсаты бар дез бөлімдер тарапынан жалпы 600-ға жуық нысанда профилактикалық дезинфекция шаралары жүргізілді. Сонымен қоса азаматтарға, қала тұрғындарына айтарымыз, дүрлікпей құзырлы органдар тарапынан айтылған шараларды дер кезінде орындап, адамдар көп шоғырлатын орындарға бармай, қала тұрғындарын дүрлікпей құзырлы органдар тарапынан айтылған талаптарды қатаң сақтап, коронавирус инфекциясы белгілері пайда болған жағдайда, яғни дене температурасының жоғарылауы, жөтелу, жалпы әлсіздік дер кезінде медициналық көмекке жүгінуді сұранамыз. Және де жеке бас гигиенасын сақтап, бетперде киіп, жеке бас гигиенасын сақтауды талап етеміз. Жалпы залалсыздандыру жұмыстары жаңа айтып өткендей әскери бөлімше қызметкерлерімен және 3 арнайы рұқсаты бар дезинфекциялық бөлімдердің оқытылған мамандарымен жүргізіліп отыр. Төтенше жағдай енгізілгеннен бері басқарма мамандары тарапынан төтенше жағдай енгізілуіне байланысты міндетті санитарлық эпидемияға қарсы іс-шараларды атқармаған 60 азаматқа қатысты әкімшілік құқықжұзушылық туралы хаттамалар түзіліп, ол материалдар әкімшілік сотқа жолданды. Сот тарапынан 56 азаматқа қатысты әкімшілік айыппұл салынып, 4 азамат әкімшілік қамауға алынды. Алдағы уақытта осы қабылданған қаулыларға сәйкес және өз құзырет шегімізде эпидемияға қарсы іс-шаралар өзінің жалғасын табатын болады. Атап айтатын болсақ, жаңа күшейтілген дезинфекциялық іс-шаралар және де жаңағы адамдардың карантин тәртіптерін сақтауына бақылау жүргізілетін болады. Қазіргі таңда бізде осы қала әкімінің өкімімен штабта 6 мобильдік топ құрылған және де осы мобильдік топтың тарапынан қазіргі таңда жұмыс жасап жатқан азық-түлік дүкендері және қызметкерлерімен арнайы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егер де заң талаптарын бұзу фактылар анықталатын болса, мамандар тарапынан Қазақстан Республикасының әкімшілік құқықжұзушылық туралы кодексінің 476-шы бабының 6-шы бөліміне сәйкес, яғни міндетті санитариялық эпидемияға қарсы шараларды орындамау бабымен әкімшілік құқықжұзушылық туралы хаттамалар түзілетін болады.